Астанаға тиіп тұрған Қоянды ауылында емхана мен жедел жәрдем станциясы жоқ. 30 мың тұрғыны бар елді мекеннің халқы дәрігерге қаралу үшін елорданың екінші басындағы аудандық емханаға барып қаралуға мәжбір. Ал аяқ асты сырқаттанып қалғандар жедел көмек ала алмай қиналады. Арнамызға хабарласқан Қоянды ауылының тұрғындарымен әріптесі Мәсел Башшыбек кездесіп қайтты. Ақкүл Хадылдың үш баласы бар. Жақында үлкені қатты сырқаттанып, дене қызуы 40 градусқа дейін көтерілген. Ауылдағы дәрігерлік амбулаторияға хабарласқанмен келе алмаймыз деген жауап естиді. Баласының қиналғанына шыдай алмаған ана Астананың жедел жәрдем қызметіне хабарласуға мәжбір болады. Бірақ ол үшін әлсіреген перзентімен үйінен жүздеген метр қашықта тұрған аялдамаға жаяу жетіп, автобусқа отырып, жол полициясы бекетіне дейін келген. Олай етпеске амал қалмаған. Қаладан скоры шақырсақ, қаладан ол мұнжайыр келмет, тек қана пост қайғыден келеді. Ал мұна жердің скорылары постоянно машиналар сынып жатады, не болмаса басқа кетіп қалған үлгермейміз деп айтты, сылтау айтады, сонымен келмейді. Ал Баян Ерғазы қызының 4 баласы бар. Оларды дәрігерге қарату керек болса, Астананың арғы басындағы Ақмол ауылында орналасқан аудандық емханаға барады. Ол үшін Қояндыдан қалаға дейін бір автобуспен келсе, орталыққа дейін екіншісіне отырып, Ақмол ауылына үшінші қоғамдық көлікпен жетеді. Осылай 50-55 шақырым жер жүреді. Больницаға қаралу үшін біз мына жерде мамандар жетіспейді. Мамандар болғанымен өздерінің оборудованиялары жоқ. Сол себептен олар бізді Малиновкаға жібереді. Барғаннан кейін тексереді, анализін алғаннан кейін тағы 2-3 рет бір жұмадай баруымыз керек болады. Сол бару үшін біздің ауырып тұрған баламызды сонау мына қаланың шетімен анау шетке дейін біз сүйреліп жаңағы барамыз. Бұл Целиноград аудандық емханасына қарайтын Қоянды дәрігерлік амбулаториясы. Арнайы салынған емхана болмаған соң мына үйді жалдап отыр. Шағын ғана жерге Қояндыдан бөлек Шұбар және Кіші Тимофеевканың тұрғындары да қаралуға келеді. Яғни ақ халаттылардың жүктемесі көп, ал маман аз. Осының салдарынан халық қиналып отыр. 5 дәрігер, 1 терапевт, 1 педиатр, 2 воп дәрігер және 1 гинеколог дәрігер. Және 9 средний медперсонал. Тіркеудегі адамдарға көмек көрсетеміз, бірақ штат жетіспейді бізде. Және де Қоянды ауылында жедел жәрдем станциясы жоқ. Біз күндіз амбулаторияда жұмыс атқарған сыртында түнімен шақыртуларда жүреміз. Жедел жәрдеммен емхана мәселесі бойынша Ақмола облысы әкімдігіне хабарласып, мән жайды білдік. Қоянды ауылы әкімінің орынбасары Серікжан Инуардың айтуына қарағанда, бұл проблемалар әзір шешіле қоймайтын секілді. Тек күту керек. Қоянды ауылында амбулаториясында бір техника бар, ол жаңа су жүйені деп аталады, жаңа шаруашылыққа арналған. Ол қазіргі таңда жаңағы ремонтта. Емхана салу жоспарда бар. Бірақ осы 2018 жылы жоспарға кірмеген. Скорый помощь ашамыз деп отыр. Сол скорый помощь ашу үшін 11 мың адам тіркелу керек. Бүгін таңда 9200 тіркеліп тұр. Алайда тұрғындар мұндай уәдені бұрында естігенбіз деп отыр. Содан болар аса сеніңкіремейді. Бір кездерде 5 мың адам болса скорый береміз деді. 5 мыңға жетті ма, енді 10 мың дейді. Былтыр 2 скорый береді деген сөз болды, сонымен неке Алла Акбар биыл болды. Былтырғы бір келіншек, екі қабат келіншек үйінде босанып қалып, скорый помощь еткенше кровать течениемен қайтыс болып кетті. Кішкентай бала нәресте қалды. Бізді Малиновкаға жібермей, бізді Астана қаласынан бір поликлиникаға бізді тіркеуге бола ма? Заң бойынша ауылдық емхана тұрғын саны 10 мыңнан асқанда салынуға жет. Ал елорда маңындағы Қоянды жұртшылығының саны 30 мыңға жетті. Оның тең жартысы қариялар мен балалар екенін ескерсек, бірінші болып соларға дәрігерлердің көмегі керек екені айтпаса да белгілі. Әсел Башшыбек, Аят Дүйсебаев, хабар 24, Ақмола облысы.